Бүгін Астанадағы ұлттық онкология және трансплантология ғылыми орталығында алғаш рет қан тобы сәйкес келмейтін донордың бүйрегі науқасқа алмастырылды. Операцияның мұндай түрі Қазақстан бойынша алғаш рет жасалып отыр. Бұл туралы толығырақ әріптесім Индира Жылқайдарова баяндайды. Қайырлы күн. Біз дәл қазір орталықтағы операциялық блоктың сыртында тұрмыз. Дәрігерлер бірер сағат бұрын трансплантацияны бастады. Жалпы Қазақстанда адамға қан тобы сәйкес келмейтін туысқанның бауырын алмастыру алғаш рет жасалып отыр. Қазақстандық дәрігерлерге шеберлік сағатын өткізу үшін сонау Оңтүстік Кореядан Сеул ұлттық университетінің профессоры Кванг Вунг Ли мен осы госпиталь докторы Куинг Чул Йон келіп отыр. Пациент астаналық, жасы 56-да. Цирроз печени. Пациенттің диагнозы бауыр циррозы. Қан тобы сәйкес келмегендіктен науқастың ағзасындағы арнайы антиденелерді жою қажет. Сондықтан біз 3 рет плазмафорез жасадық. Болашақта осындай операцияларды көп жасайтын боламыз. Қазақстанда алғаш рет жасалып отырған мұндай трансплантацияның құны 5 миллион теңгеге шыққан. Әлемде мұндай операцияларды осыдан 7 жыл бұрын жасай бастаған. Басқа елдердегі бағасы 100 мың еуродан асады. Айта кетейік, елімізде 3 мыңнан астам адам бүйрек, 300-дей жан бауыр трансплантациясына кезекте тұр.